түсірілген 60 десанттың жетеуі ғана тірі қалған болатын. Бұл оқиғаны батырдың өзі былайша әңгімелеген еді. Қарпат тауы біздің Алатау сияқты биік тау ғой, орманды тау. Басынан бұлт кетпейтін, жаңбыр кетпейтін. Мен осы ауырайының қолайсыздығынан 60 адамның 53 адамы қазабы тауып кетті дағы біз аман есен жерге 7 адам түстік. 40 жыл қырғын болса да ажалы келген өлет деген рас. Көрер жарығы бар Қасым Қайсенов шыбын жанын шүберекке түйіп жергілікті астыртын ұйымдармен байланыс жасап партизан отрядтарын құрды. Ол алғашында Чапаев атындағы 8-ші партизан құрамында болып 3-ші отрядтың командирі болып Украина жерінде жауға соққы берді. Одан кейін Закарпатье партизан құрамында 6-шы отрядтың командирі болды. Украинада 10 жыл әскери қызметте болдым. Взвод командиріне бастап, полк штабын басқаруға дейін сол Украинада 10 жыл істедім. Сол жылдары